Армысыздар құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары. Студияда мен Жасұлан Заманбек. Облысымыздың әкімі Нұрлан Орахаев жаңа жыл қарсаңында арнайы білім беру ұйымдарын аралап, олардың жағдайларын біліп қайтты. Жүргізілген сапар барысында мекемелерге өзінің атынан арнайы сыйлықтар табыс етті. Толығырақ келесі бейне материалда. Облыс әкімі Нұрлан Тельманұлы арнайы білім беру ұйымдарын аралады. Ең алдымен нөмір 4-ші арнайы мектеп-интернатқа барып, мекеменің жағдайын біліп қайтты. Нашар еститін балаларға арналған мектепте 75 бала білім алады, 50 мұғалім жұмыс жасайды. Мектептің сурда центрі, есту кабинеті мен сондай-ақ музыкалық және вокалдық сабақтарға арналған, айтылымды түзету, есту, қабылдаудың дамыту бойынша жеке сабақтарға арналған кабинеттермен жабдықталған. Бүгінгі күн бізге өте қуанышты. Міне, бірінші рет бізге облыс әкімі келе жатыр. Осы біздің мектеппен танысайын деп көріп, балаларды танысайын деп. Біздің мектепте 75 бала оқиды. Бұл нашар еститін балаларға арналған мектеп-интернатымыз. Әрине, біз енді өте күрделі демеушілермен қарым-қатынас өте жақсы. Міне, осы кастинг бізге осы 21-ші жылы тартановое покрытие дейміз ғой, сонда балаларға детский площадкаға осындай сый құрмет етті және кухняға екі жаңадан плита сыйға тартты. Және мектебімізге сол кастинг 11 ноутбук балаларға табыс етті. Және де көп-көп осындай көмек демеушілік көрсетіп жатыр. Және биылдан бастап міне жатақханаға 11 спальняға 11 шкаф сыйға тартты. Және де басқа мекемелер бізбен өте Қазполиграф бізге демеушілік көрсетеді, өте жақсы. Фирма Азия деген бар. Солар өте қатты осындай жақсы демеушілік көрсетіп жатыр. Және әрине де осы мемлекет тарапынан білім басқармасынан жақсы көмектер осындай білім саласына осындай интернатымызға жақсы көмек көрсетіп жатыр. Келесі кезекте облыс әкімі нөмір 8-ші балалар үйіне барды. Қазір онда ата-анасының қамқорлығынсыз қалған 69 жетім бала бар. Олар қаланың жалпы білім беретін мектептерінде оқиды. Мекемеге ауыртпашылық тудыртатын мәселелердің бірі жеке спорт залдың болмауы. Алдағы уақытта облыс әкімі бұл мәселені қолға алатынын жеткізді. Сонымен қатар балалар үйіне әкімшіліктің атынан емес жеке өз атынан және жұбайының атынан сыйлық тарту етті. От главных мастеров, и от меня. То есть как от физических лиц людей, чтобы вы понимали, бзн, осы бзн, сегодня смысл. Когда когда я лоса, осы жана жылда, әлі сіздермен өзгесеміз, қандай өмір керек, бәрі көмектесеміз, әр жандықтан сізге қолдау көрсетеміз. Сонымен қатар облыс әкімі нөмір 3-ші арнайы мектеп-интернатына да сапар шекті. Бұл мекемеде көру қабілеті бұзылған 150 бала оқиды. Оқушылардың жалпы санынан 64 адам мүмкіндігі шектеулі. Оқыту профилактикалық процедуралармен қатар жүреді. Ол үшін педиатр, офтальмолог кабинеті, емдеу кабинеті дәрігерлік препараттарды сақтауға арналған қойма жұмыс істейді. Бір осы жаңа жылдың қарсаңында балалармен кездесіп, олардың сұраныстарын біліп, мысалы осы жаңа біз нашар көретін балалардың интернатында болып отырмыз, олардың қандай сұраныстары бар. Иә, есту қабілеттері төмен интернатта болдық, олардың да балалардың сұраныстарын бәрін көріп шыққанбыз. Олар мысалы спорт залсыз сұрап жатыр, олардың жобалау сметалық құжаттамалары бәрі бар. Бүгін осы тапсырманы бердім, келесі жылы қарастырамыз, мүмкін осы келесі жылдың бюджетіне ол осы спорт залының құрылысы келесі жылдың бюджетіне енеді деп ойлаймыз. Сол тек қана балаларды осы келе жатқан жаңа жылмен құттықтап, олардың жағдайларымен танысып көріп, сол мақсат тек қана осы.
Мекемелерді аралау барысын жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған мектеп-интернат мекемесімен аяқтады. Білім беру мекемесі 7 жастан 18 жасқа дейінгі интеллекті бұзылған 63 тәрбиеленушіні қабылдайды. Облыс әкімі барған мекемелердегі мәселелерді қолға алып шешуге барша атсалысатынын айтып өтті. Жасұлан Заманбек, Дәулет Айтқазинов, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Бүгін облыстық сот ғимаратының ашылуы өтті. Салтанатты шараға облыс әкімі Нұрлан Оранхаев, Қазақстан Республикасы сот әкімшілігінің басшысы Наил Ахмет Закиров және облыстық соттың төрағасы Қайрат Чақпантаев қатысты. Толығырақ келесі бейне материалда. Лента қиылып шашу шашылғаннан кейін Абай облыстық сотының төрағасы Қайрат Шақпантаев құттықтау сөз сөйледі. Бүгін міне Абай облысындағы маңызды әкімшілік ғимараттардың бірі облыстық сот ғимаратының ашылу салтанатына қош келдіңіздер. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жарлығымен 27-25 жылдан кейін Абай облысы қайта жаңғырды. Бұл олардың мекені қасиетті жер. Сіздер мен біздер осы қасиетті жерге тектен тек келген жоқпыз. Ол Абайдың атамыздың аруағы арнайы біздерді таңдап қолдап жолымызды ашып, мына жерде біріктіріп отыр. Абай өңірін қайта құрумен Абай Құнанбаевтың есіміне көп көңіл бөлінуде. Айта кетейік, әрбір сала немесе бағыт қашанда ұлы ақынның ақыл-ойы мен өміріне қатысты. Ардақты ағайын, қадірлі жерлестер, бүгін жаңадан құрылған облысымызда сот ғимаратының салтанатты ашылу рәсіміне жиналып отырмыз. 25 жыл шындықты шалғайдан іздеп алысқа баруға мәжбүр болған халқымыз үшін облыстық соттың жеке шаңырақ көтеру адалдық пен әділдіктің қолжетімді болуының көрінісі деп есептеймін. Әрине келешекте облыстық сот жаңа заманауи ғимаратқа көшеді, бұл жоспарда бар дүние. Бірақ біздің пайымда сот қызметі әрқашан өз жайынан гөрі халықтың жайын жоғары қойған. Осынау ғимаратта азаматтардың арыз шағымдары мен даулары салиқалы түрде шешіледі деп сенемін. Жаңа облыстық сот барлық қажетті құрал-жабдықтармен жабдықталған және барлық заманауи стандарттарға сай. Қазақстан Республикасы сот әкімшілігінің басшысы Наил Ахмет Закиров сот ғимаратының дәл жаңа жыл қарсаңында ашылғанын атап өтті. Безусловно, в перспективе Нұрлан Нельмович, республика не будет на этом. Бүгінгі шара мемлекет басшысының Семей қаласына облыс орталығы мәртебесін қайтар. Ұлы Абай атындағы облыс құру туралы шешім арқасында мүмкін болды. Қазір облыстық сот орналасқан ғимараттың тынысы мен атмосферасы жасампаздыққа септігін тигізуде. Қажеттің бәрі бар, жиһаздар алынды, жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қоғам бізден әділеттілікті күтеді. Қазақстан Республикасының сот әкімшілігі барлық күш-жігерін судьялардың еңбек жағдайын жақсартуға бағыттайтынына сендіргім келеді. Ғимараттың жаңа жыл қарсаңында ашылуы ерекше маңызға ие. Все свои усилия на улучшение условий работы судей и безусловного создания хорошего сервиса для населения в наших судах. Сондай-ақ ашылу рәсіміне жергілікті билік өкілдері, сот жүйесінің ардагерлері, облыс ақсақалдары қатысты. Ғимаратпен танысқаннан кейін қонақтар акт залына барып, онда соттың құрылуы туралы бейнеролик көрді. Сондай-ақ фуршет дастарханы ұйымдастырып, қонақтар әңгіме дүкен құрды. Еркежан Қуатқызы, Сұңғар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов кезекті рет азаматтарды қабылдады. Бұл жолы әкімнің алдына келген көп балалы аналар мен зейнеткерлер бірқатар маңызды мәселені көтерді. Батыр аналар қала басшысынан тұрғын үй құрылысы мен әлеуметтік көмек көрсетуді сұрады. Сондай-ақ семейліктер жылу жүйесінің әлсіздігіне қатысты түрлі сауалдарын жолдады. Қала басшысы өз кезегінде түйткілдер ретімен шешімін табатынын, азаматтарға заң шеңберінде көмек көрсетілетінін айтты.
Бүгін қала әкімдігінің ұйымдастыруымен әлеуметтік осал отбасылардың балаларына жаңа жылдық сыйлықтарды жеткізу бойынша эстафета өткізілді. Шараның басты мақсаты балаларға көтеріңкі көңіл күй сыйлау. Bugün bizim жиналған мақсатымыз көп балалы отбасыларға шаттық, қуаныш сыйлау мақсатында алдағы жаңа жыл келе жатыр барлығымызға, отбасымызға бақыт, береке тілейміз. Бүгінгі мақсатымыз мәресіне жетіп, жақсы орындалсын. Барлықтарыңызға, отбасыларыңызға береке, келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Қала тұрғындары келе жатқан жаңа жылдарымызды жаңа бақыт, жаңа табыс әкелсін. Еліміз аман, іргетасымыз берік. Барлық отбасыларыңызға жаңа жылда тек қана бақыт тілейміз. Кішкентай балапандарымыз, бүлдіршіндеріміз қуансын деп, қазір әрбір үйге аралап, әрбір баланың жүзіне күлкі сыйламақшымыз. Жақсы күндеріміз алда болсын. Сау саламатта болайық ағайын. Биыл Семей қаласы 25 жылдан кейін алғаш рет жаңа жыл мейрамын атап өтеді. Сондықтан Семей қаласының әкімдігі демеушілерді тарта отырып бірнеше іс-шараларды ұйымдастырды. Соның бірі аз қамтылған отбасылардың балаларын арнайы жаңа жылдармен құттықтау болып табылады және де жаңа жылдық сыйлықтар таратылды. Я многодетная мама. У меня 8 детей. Мен көп балалы анамын, 8 балам бар. 8 баламды өзім тәрбиелеп отырмын. Барлығына қалай да болса да рахмет айтқым келеді. Бәрі маған көмектесті, тіпті бүгін бізді ұмытпай арнайы келгендеріңіз үшін көп рахмет. Айзата Ақшақарға да рахмет. Барлық қызметкерлерге де өз рахметімді айтамын. Алдағы жаңа жылдан тек қана жақсылықтар күтемін. Дети, я Мерекелік эстафетаның салтанатты ашылуы орталық алаңда өтті. Онда 20 Аяз Ата мен Ақшақар қаланың жас тұрғындарын келе жатқан жаңа жылмен құттықтау үшін түрлі мекенжайларға барды. Жалпы саны 2000 бала Аяз Ата мен Ақшақардан тәтті сыйлықтар алды. Сонымен қатар балаларға театрландырған қойылымдар қойып, ерекше қуаныш сыйлады. Семей қаласы әкімдігі бірнеше шараларды ұйымдастырды. Балалар жылын қорытындылауға мақсатында демеушілерді тарта отырып, міне осындай шаралар ұйымдастырылып жатыр. Бүгінгі шара бойынша айтып кетсем, 2000 балаға сыйлықтар таратылды. Оның көбісі көп балалы отбасылардан шыққан 3 пен 6 жастағы балаларға, сонымен қатар мүгедектігі бар балаларға таратылды. Семей қаласы әкімдігі атынан осы эстафетаға қатысқан, шараға қатысқан барлық демеушілерге алғысымызды білдіреміз. Еркен Азайтқожа, Сұңқар Толымқан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Семей қаласының әкімдігінің ұйымдастыруымен қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов белсенді жастарға арналған «Жыл таңдауы 2022» атты салтанатты кеш өткізді. Шара барысында жылдың әр саласындағы жас үздіктерді бағалы сыйлықтармен марапаттады. Толығырақ келесі бейне материалда. Жыл таңдауы 2022 атты салтанатты кеш өткізілді. Іс-шара барысында қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов қаламыздың жастарына бағалы сыйлықтар табыс етті. Биыл әкім сыйлығын алуға үміткерлерден 50-ге жуық өтінім келіп түскен. Өз саласындағы ең табысты жастар арнайы комиссия мүшелерінің дауыс беруі арқылы таңдалған. Бүгінгі біздің айтылып өткізіліп жатқан шарамыз дәстүрлі Семей қаласының мемлекеттік жастар саясатына жүзеге асуына үлес қосқан үшін атты жыл таңдауы 2022 байқауы дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келе жатыр. Биылғы таңда үміткерлердің саны да қатысушы номинациялар саны да көбейтіп отырмыз және оларға қарастырылған қаражат көлемі де өсіп отырған жағдайы бар. Биылғы енді кешіміз ең бірінші Семей қаласы әкімі жетістікке жеткен қала жастарының кездесуімен бастады. Әртүрлі салада осы пікір сайыс болсын, өнер, білім, ғылым саласында жүрген жастармен кездесіп, жетістіктеріне алдағы уақытта қолдау білдіретінін және де өзінің алғысын білдірген болатын. Одан кейінгі жоғарыда шарамыз жалғасып жатыр. Жаңа айтып өткенде 49 үміткердің ішінен жаңағы комиссияның шешімімен 12 үміткер жеңімпаз болғанда, олардың ішінен атап өтсек жаңағы жылдың үздік студенті, жылдың үздік волонтері, жылдың үздік студенттік жастар ұйымы, жылдың жас ұстазы, жылдың жас дәрігері. Биыл атап өтетін ерекшелік енді мемлекет басшысы өзі де атап өтіп жатыр. Нағыз еңбек адамының еңбегі бағалану керек. Ол қазір қоғамның белсенді мүшесі, құрметтеуіміз керек деп. Сол тұста бізде осы еңбек адамдарын құрметтеп жылдың еңбек адамы деген номинацияны қосып отырмыз. Одан кейінгі биылғы енді айтулы оқиғаларға байланысты жылдың жас қаһарманы деген ерекше осындай номинацияларды қосып отырмыз. Біздің арнайы жаңа үміткерлеріміз өзіміздің әкімнен арнайы сыйлықтарын иеленіп қазіргі таңда ары концерттік бағдарламамен жалғасып жатыр.
концерттің соңынан жастарға арналған би кеш. Салтанатты кеш барысында жыл таңдауы марапатын алған жас мамандарға қаржылай сыйлықтар берілді. Сонымен қатар осы жылғы номинациялар тізіміне екі жаңашылдық енгізілді. Олардың бірі жыл қаһарманы және жылдың жас еңбек адамы. Енді осының арасында жаңа астында қарап отырсам, мұнан алғыр жүзден жүйріктің бұл барлық азаматтар осында жиналған екен. Ақылыларда, ең қойшылары, ең тапқырларда осы семей қаласын осы мейрам қанышынде отыр екен. Сондықтан да сіздерді мен өстіп жылдан дауы мерекесіне қатысып, өздеріңіздің жүлделеріңізді алып жатқандарыңызға өте құттықтаймын. Және де осы жүлделеріңіз басып болсын, ары қарайда осы жүлделеріңізді алып, үлкен жетістіктерге жете беріңіздер. Енді міне біздің Семей қаласы өздеріңіз білесіздер, көптеген жылдан бері бірінші рет облыс орталығы болды, Абай облысымыз құрылды. Бұл Абай облысы құрылғаннан кейін осы қаланы ары қарай көркейтуге сіздердің жұмыстарыңыз алдағы ерекше. Және міне қарап отырсам, бізде көптеген сала мамандықтары бар екен. Сол мамандықтардың барлығымен сөйлесіп, осы тәжірибелі де ақылды маман болып өсіп, осы қаламызды көркейтуге үлкен атсалысады деп мен кәміл сіздерге сенемін. Жыл таңдауы 2022 марапаты 12 номинация бойынша берілді. Олар жылдың үздік студенті, жылдың үздік волонтері, жылдың үздік студенттік ұйымы, жылдың жас журналисті, жылдың жас ұстазы, жылдың жас дәрігері, жас қаһарман, жас еңбек адамы, жас спортшы, жас дарын, жас жанұя, жас маман номинациялары. Марапаттау бөлімінен кейін қатысушыларға арналған концерттік бағдарлама ұсынылды. Еркежан Қуатқызы, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ-6 телеарнасы. Қайрат Шағын футбол клубы Семейге келеді. 2022 жылғы 24-25 желтоқсан күндері Қазақстан футбол федерациясының ұйымдастыруымен Семей қаласының арена мәдени көпсалалы спорттық кешенінде футзалдан Олимпет Қазақстан кубогы 2022 өтеді. Финалдық бәсекеге 4 құрама өзара бақ сынасуда. Олардың қатарында УЕФА кубогының 2 дүркін иегері алматылық Қайрат футзал құрамасы, Рудный қаласының Аят футзал құрамасы және Ақтөбелік 2 футзал құрамасы Ақтөбе мен Рахмет қатысады. Барлықтарыңызды тартысқа толы керемет ойынның куәсі болуға шақырамыз. Қазақстан студенттер альянсы Семей қалалық бөлімшесінің ұйымдастыруымен АСК Пати атты жаңажылдық мерекелік кеш өтті. Толығырақ келесі бейне материалда. Қазақстан студенттер альянсының ұйымдастыруымен өткізілген жаңажылдық кешке қаламыздың жоғарғы оқу орындарының студенттері қатысты. Шара барысында студенттерге арналған қызықты ойындар мен концерттік бағдарлама өткізілді. Жалпы бүгінгі кештің басты мақсаты Семей қаласындағы жастардың басын біріктіріп, жаңа жылдық атмосфера көңілге сыйлау болып табылады. Жалпы бүгінгі іс-шарамыз осы жаңа жыл мерекесі қарсаңында өткізіліп жатыр. Жалпы бұл іс-шараға осы Семей қаласының 200-ден астам студенті қатысады. Жалпы бүгінгі іс-шарамызда біздің құпия қонағымыз бар. Ол әдетте енді келеді. Жалпы құпия қонағымыз бар. Бүгінгі іс-шарамызда жаңа жылдық атмосфера көңіл күй сыйлау болып табылады. Сегодня мы устраиваем мероприятие, посвященное к новогоднему. Бүгін біз қаламыздың барша жастары мен студенттерінің басын қосқан жаңа жыл мерекесіне арналған шара ұйымдастырып отырмыз. Іс-шара жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Мен барлық қатысушыларға алғыс білдіргім келеді және келесі жылы материалдық және рухани игіліктерге ие болуларына тілектеспін. Материального и духовного процветания. Өткізілген мерекелік кештің мақсаты қаламыздың жоғарғы оқу орындарында білім алатын студенттеріне жаңа жылдық көңіл күй сыйлап, келер жылға жаңа жоспарлы қадамдармен басу болып табылады. Жаслан Заманбек, Дәулет Айтказинов, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Бүгінгі жаңалықтар легі осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.